Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданына қарасты алтын адам саяжайы тұрғындарының шағымы еш жерде қаралмайды екен. Жер учаскелерін сатып алғанымызды дәлелдей алмай дал болдық деген жұртшылық жерді толықтай рәсімдеп беремін деген кооператив төрайымына ешқандай құзырлы органның тісі батпайды деп отыр. Ал төрайым ешқандай сот процесіне мені шақырмады, тұрғындар маған жала жауып отыр дейді. Қолында құжаты жоқ, бірақ ақшаны ұстап бердік деген жұрттың жанайқайын әріптесім Майгер Мердәулет тыңдап қайтты. Бұл алтын адам саяжайында тұратын 100-ден астам отбасы кооператив төрайымынан көрмегеніміз жоқ деп отыр. Айтуларынша төрайым заңсыз жер сатып, миллиондап халықтан ақша жинап алған, ол аздай суменен жарыққа деп қаражат бергенімізбен кооператив төрайымына қарсы сөйлегендерге коммуникация толық тартылмайды екен. Жер телімін кооперативтің әрдездегі жетекшілерден алған жұрт, оны заңдастыру үшін қазіргі төрайымға шамамен 40 миллион теңге бергенбіз деп отыр. Көбіне сатып алған учаскені енді заңдастыру үшін қайта өз жерлеріңді мен арқылы сатып аласыңдар дейді екен. Әйтпесе суда жарықта жоқ деп қысқа қайыратын көрінеді. Алты апалы сіңілі бәріміз алып тастадық. Енді соның жерін мына жерде қамсылу дегеннің баласына сатты да, оның балдары келіп біздердің үлкен 60-қа шыққан әжемізді да ұрып, соғып, тартып алып жерімізді. Гүлмира, мен жауап берем, бас мына жерге сал дейді. Біздердің фундаментімізді көміп тастады. Гүлмирадан 530 мыңға жер алғанбыз. Не қолхат, не квитанция ештеңке берген жоқ. Сенің жеріңде адам бар, сен ол кісіге миллион ақшаңды бер, сосын сенің жеріңді өзіңе сақтап алып қаласың дейді маған. Жиналған жұрттың жанына кооператив төрайымының келгені сол еді, әбден зәрезап болдық деген тұрғындар жетекшіні ақшамыз қайда деп қыспақ қалды. Алайда төрайым айып негізсіз тағылып отыр дегеннен таймады. Тұрғындар арыз шағым түсіргендермен өзін ешкім сотқа шақырмағанын да айтты. Мен білмеймін, мына кісілердің айтуы бойынша Талдықорған экономикалық сотында қаралып жатыр дейді. Тағы да біреуі Еңбекші Қазақ ауданы. Мен ешкім шақырмадым. Ал аудандық әкімдіктегілер саяжай тұрғындарының ішкі шаруасына араласуға құқығымыз жоқ деп шектелді. 2021 жылы мораторий шешілген кезде документ құжаттар рәсімдері басталған кезде сол кезде жолғастырды. Саяжайдың жыртығын жамауға деп 10 жылдан бері әр үй жыл сайын 9 мың теңгеден ақша өткізіп келіпті. Бірақ кооператив жетекшісінің есеп берген күні есімізде жоқ дейді тұрғындар. Айгер Мердәулет, Ринат Әбілхайыров, Информбюро, Алматы.